Былтыр Тараздағы базарлардың бірінде жарылыс жасамақ болған қылмыскерлерге қатысты сот үкімі шықты. Жамбыл облысы бойынша қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының үкімімен 5 бірдей айыпталушының әрқайсысы енді 5 жылға жуық өмірін түрмеде өткізеді. Оларға террористік топ құру, жарылыс жасау, қоғамдық қауіпсіздікті бұзу, халықты үрейлендіру, мүлікті зиян келтіру секілді айыптар тағылған болады. Сондай-ақ террористік акты туралы жалған хабарлама жасау бойынша да айыпталды. Алайда сот кеңесі барысында террористік топ құру бабы бұзақылық бабын алмастырылды. Қылмыстық істі қарау барысында айыпталушылар өз кінәларын толық мойындаған, әрі бұл әрекетке бару себебін ешқандай террористік топ құру мақсатында емес, тек өзге базар тұтынушыларын өздеріне тарту мақсатында жасағандықтарымен түсіндірген. Олар мемлекетке 750 мың теңгеден аса шығын келтіріп отыр. Жазаға тартылғандар Жамбыл облысының азаматтары. Сотталғандар Жұныс Қадыров, Осман Кулов, Шахбатыр Кожабаев және Өтегенов бұзақылық әрекеттер жасады деп сол бап 257-ші бабының 3-ші бөлігіне ауыстырды. Сотталғандар Жұныс Қадыров, Осман Кулов 4 жыл 8 ай, Шахбатыровқа 4 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Өтегеновке және Кожабаевқа 4 жыл 3 ай шайға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Естеріңізге сала кетейік, былтыр шілде айынан бастап тараздық тәртіп сақшыларына базарда бомба бар деген жалған қоңырау шалушылар көбейген. Ал сол жылдың 30-шы тамызында аталған базар алдында ішіне өрт қойылған Audi автокөлігі табылған. Анықталғандай, мемлекеттік нөмірі жоқ көлікте газ баллондары мен 50 литр бензин болған. Абырой болғанда көлік ішіндегі көк түтінді дер кезінде байқаған базар басшылығы мен өзге сатушылар апаттың алдын алып үлгерген еді.